Бар мысыздар ағайын. Менің бүгінгі жасайтын президентасым Шығыс Қазақстандағы Қытай Коммунистік партиясының экономикалық мүддесінің бұзылуы. Атап айтқанда мен екі түрлі мәселені айтамын. Бірінші, Қытай үкіметінің Шығыс Түркістанда қазақтардың ұзақ мерзімге заңды түрде пайдалануға алған егістік және жайылымдық жерлер бойынша экономикалық мүдделерінің бұзылуы. Екінші, өмір бойы Қытай Республикасында жұмыс істеп, зейнет ақы қорына қаржы жинақтап, зейнеткерлік жасына толуына байланысты заңды негізде зейнетке шыққан қазақтардың зейнет ақысын Қытай үкіметі тарапынан заңсыз тоқтату мәселесі болмақ. Бірінші, жер мәселесі бойынша Шығыс Түркістан деп аталатын ежелгі қазақ жері, жер жаннаты Жетісудың бір бөлігі болып саналатын майлы жер Еран қабырғаның солтүстігіндегі, яғни солтүстік Шинжандағы іле қазақ автономиялық облысы Алтай, Тарбағатай, Боротала, Қарамай, Санжы, Құтты би, Жемсары, Чонжы, Мори қазақ автономиялық Барқыл аудан, қазақ автономиялық ауданы сияқты автономиялық облыстар автономиялық дәрежелі жер қазақтың байырғы атақоныс мекені болып табылады. Осы өз жерінде ауыл шаруашылығы мен мал шаруашылығы мен жүргізіп тіршілік еткен қазақтарға Қытай Коммунистік партиясы жер реформасын жасап, егістік және жайылымдық жер келісім шарты арқылы ұзақ мерзімге пайдалануға берген. Қытай үкіметі 2011 жылдан бастап жайылымдық жерді тұяқкесірліктен сақтап, жер тынықтау ережесін бекіткен. Ол жерде қазақтардың мемлекетпен жасаған жерді ұзақ мерзімге жалғалу шартына заңды күші бар бола тұра, жерді пайдалану шектелген. Бірақ жерде пайдалану шартында қазақтарға жер тынықтыру қаражатын төлеуді заңмен бекіткен. Алайда 2015 жылдан бастап Қытай тарапынан қазақтарға жер тынықтыру қаражатын негізсіз тоқтата бастады. Осыған байланысты 2017 жылдан бастап нағыз атаулы жерлеріне өз жерін пайдалана алмаған және Қытай үкіметінің төлеуге тиісті төлемдерін ала алмаған 2500-ге жуық арызданушы келіп арызданды. Қытай үкіметінің жер туралы заңында мыналар бекітілген. Қытайдың 1986 жылы 25 маусымдағы жер басқару туралы заңының 13 бабына сәйкес отбасылық түрде жалғалған егістік жерлердің жалғалу мерзімі 30 жыл, жайылымдық жерлер 30 жылдан 50 жылға дейін, орманды жерлер 30 жылдан 50 жылға дейін деп көрсетілген. Ал аталған заңның негізінде қабылданған Қытай Жоғары Кеңесінің қала ауданаралық мемлекеттік меншік жерлерін пайдалану құқығын 1990 жылы 19 мамырдағы қаулысына сәйкес шаруашылық мақсатында жер пайдалануға беріледі делінген. 2002 жылы 29 тамызда қабылданған ауылдық аумақтағы жерлерді жалға беру туралы заңның 20 бабында жер 30 жылға беріледі. Егістік жерлер 30 жылға беріледі. Шабындық және жайылымдық жерлер 30 жылдан 50 жылға беріледі. Ормандық жерлер 30 жылдан 70 жылға дейін жалға беріледі. Ерекше ағаштар бар ормандарды жалға беру уақытын мемлекеттік кеңестің орман шаруашылығын басқару органдарының бекітуімен ұзартуға болады деп көрсетілген. Аталған заңның 25 бабында кез келген мемлекеттік лауазымды тұлғалар немесе органдар өз билігін пайдаланып ауыл шаруашылығына пайдалануға мақсатындағы жалға беру шартын өзгерте алмайды, күшін жоя алмайды. Осы заңның 31 бабында кез келген жалғалушы тұлға алуға тиісті кірісті мұрагерлік заң ережесі бойынша мұрагерлікке бере алынады делінген. Ал 32 бапта отбасылық жалғалу құқығы бойынша жалға алған заңды көрсетілген негіздер бойынша қайта жалға беруге, уақытша пайдалануға беруге, уақытша ауыстырып пайдалану құқығы бар делінген. Сондай ақ Қытай үкіметі отбасылық пайдалануға берген жерлердің заңды кітапшасы Қытай үкіметі. Барша арызданған қазақтарда бар. Бұл жер кітапшалары олардың жерді жалға алу мерзімі аяқталғанға дейін егістік және жайылымдық жерді пайдалану құқығын растайды. Ал екінші зейнеткерлік мәселесі бойынша 2017 жылдан бері нағыз атаулы еріктілеріне келіп Қытай үкіметінен заңды зейнетақысын ала алмаған 1200-ге жуық адам келіп арызданды. Қытай үкіметі түрлі сылтау тауып зейнетақысын заңсыз бермей қойған. Ал Қытайдың зейнетақы туралы заңнамаларына өсек Қытай мемлекеттік жоғары кеңесінің көші-қон басқармасының
Еңбек және адам ресурстары бөлімінің әлеуметтік қамсыздандыру департаментінің бірлескен нөмірі 119-85 ережесінде шетелде тұрақты тұратын зейнеткерлер шетел азаматтығын алғаннан кейін де зейнетақысын ала алады деп бекіткен. Қытай сыртқы істер министрлігі шетелде тұрақты тұратын зейнеткерлердің зейнетақы алу құқығын растау парағы туралы 2015 жылы нөмірі 660 ережесінде 2015 жылдың шілдесінен бастап шетелдегі Қытай консулдығы тарапынан зейнеткерлердің төлқұжаты және консулдық куәліктері арқылы қажетті зейнетақы алу құқығын растау парағын ала алады деп бекіткен. 2011 жылы 29 маусымдағы Қытай әлеуметтік қамсыздандыру туралы заңын орындаудың кейбір мәселелері атты ережесінің 16 бабында жеке тұлға шетелге шығудан бұрын заңда белгіленген негізгі зейнетақы алу шартын орындаған жағдайда оның жеке есепшоты сақталады және заңда белгіленген талаптарға сәйкес жағдайда мемлекеттік зейнетақы қамсыздандыруға ие болады деп бекітілген. Біз нағыз атажұрт еріктілері шығыс Түркістандағы қазақтардың заңды құқықтарын бұзылған азаматтарға арыздану жолын көрсеттік. Қазақстан сыртқы істер министрлігіне және президент аппаратына Нұр Отанға жазбаша түрде мыңдаған арызданушылардың хаттары жолданды. Үкімет тарапынан жауапта болды. Бұл мәселе Қытайдың ішкісі, біз араласа алмаймыз деген ұқсас жауаптар алғанбыз. Біз бұнымен тоқтаған жоқпыз. Бізге келген арызданушылардың арызын ағылшын және басқа да тілдерге аударып, видео арыздарға түсіріп, Біріккен Ұлттар адам құқығы жөніндегі комитетке, АКШ конгресіне және халықаралық құқық қорғау ұйымдарына жібердік. Қытайға Батыс Еуропа елдері және АКШ экономикалық санкцияларды салды. Осыдан кейін жұмысымыздың нәтижесі де болды. Көптеген азаматтар өздеріне тиесілі жер төлемі мен зейнетақысын алды. Әрине, мәселе бұнымен толық шешілген жоқ. Нағыз атаулы шешуге тиісті мәселелер әлі де көп. Оған зардап шеккен әрбір адамның куәлік етуімен беретін тың ақпараттар және халықаралық адам құқығы қорғау органдары мен ұйымдарының көмегі қажет. Нағыз атаулы ұйымы қашанда құқығы бұзылған қазақтармен бірге. Әр қазақ менің жалғызым. Рахмет.